Ремарк «Три товарища» романын 4 жылға жуық жазды. «Три товарища» нағыз достық, жігіттердің көңіл көтеруі туралы, махаббат және соғыстан кейінгі Германияның шағын қаласындағы қарапайым адамдардың қарапайым өмірі туралы кітап. Соғыстан аман қалған достар бейбіт уақытында да бір-біріне тірек бола біледі. Олардың біреуі ғашық болған кезде сүйікті қыз оларға еш кедергі келтірмей, керісінше жақсы жолдастың біріне айналады. 20-шы ғасырдағы махаббат пен достық туралы ең әдемі және қайғылы романның миллиондаған оқырмандардың жүрегін жаулап алды. Бұл кітапты бүкіл әлемнің оқырманы жақсы көреді, оқиды және қайталап оқиды.